Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm kurmet cemaat. Allah Teala'm basıp gelgen kadamlarımızı sevaplardan jazsın. Allah Teala'm barşamızdın ustap jatkan orundarımızda kabul etsin. Allah Teala'm bol ola Ramazan ayında barşamızdın жасап жаткан изге амалдарыбызды кабыл этсин. Баршабыз жакшы билебиз алгачкы рахмет айыды Алланын мейрими. Алгачкы 10 күн э, алгачкы Рамазан айынын алгачкы 10 күнү Алла Тааланын рахмети, мархамети айыды да. Алла амандык берсе ортаңгы 10 күн кеширим айы. Бул кеширим айында көп истигфарда болуп, Алладан кеширим сурабыз керек. Алла Тааланын барлык күнөлөрдү кеширүүчү, алемдердин жалгыз жаратуучу ээси, эгерде пендеси шынайы жылап Алладан өз истеген күнөлөр үчүн кеширим сурайтын болсо, Алла Таала мол пендесинин күнөлөрүн кечиреди. Эгерде Алла эгерде адам баласы Алла Таалага ширк коспаган болсо, бүгүнгү айтатын вагызыбыздын такырыбы Куран окуудун артыкчылыгы. Өйткени бул улу Рамазан айы жана да Куран айы болгондуктан бул Куранды Куран жайлы канча айтсак да адам баласы үчүн бул Куран касиеттүү Куран адам зат баласына туура жолду көрсөтүп жана да эки өмүрдүн бакытына жетелейтин кыяметке дейин өзгермейтин мәңгі мұғжиза бұл Құранда. Сол үшін бұл Құран Алланың сөзі. Құранды көп оқуымыз керек. Алла Тағала айтады, сондай ақ саған әр нәрсені ашықтайтын және мұсылмандар үшін тура жол, мейірім және сүйінші ретінде Құранды түсірдік дейді. Бұл Құран мейірім. Ертең біз қанша Құранды көп оқыған сайын Құранға деген, Аллаға деген махаббатымыз арта түседі. Сол үшін бабаларымыз, Бұхаржа бабамыз айтқандай, Тәңірім сөзі Фұрқанда айтты. Кәләм Алла Құранда айтты деді. Тәңірім салса аузыңа жан жолдасың иманда айтты деді. Бұл адам баласы Құранды көп оқу керек. Бұл Құран Алланың сөзі екендігін біздер үшін тура жол екендігін бабаларымыз айтып кеткен. Өйткені жан жолдасың иманды айт деп, бұл Құранның ақиқат Алланың сөзі екендігін ақ пен қараны ақиқат пен жалғанды ажыратушы Фұрқан кітап екендігін айтқан. Және де Абай атамыз Алланың өзі де рас, сөзі де рас. Рас сөз еш уақытта жалған болмас деп Алланың кәлемі Құранның ақиқат екендігін жіне айтып кеткен. Және де бұл Құран ақиқатында Құранды ақиқатында мойындап, оған шынайы махаббатпен еретін болсақ, ол біздерге осы өмірде және де қияметте де не қылады екен Құран? Тура жол көрсетеді екен. Қияметте шапағат жетеді екен. Өйткені ардақты пайғамбарымыз, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, Құран оқыңдар дейді. Ертең қияметте Құран оқыған адам үшін не қылады екен? Шапағат жетеді екен. Бұл біздің Құранға деген махаббатымызды арттыру үшін. Біз ұлы Рамазан айында көп-көп Құран оқи алмасақ, басқа айларда жұмыс деп Құранға көңіл бөле алмай кетеміз. Сол үшін ол айдың қадірін білейік. Бұл Құран түскен ай. Адам баласына бұл ұлы айда Раббысына көп еске алып, Алла Тағалаға жағымды, жақсы амалдар істеу керек.
көп садақа беру керек. Жақсылыққа жарасатын ай бұл. Өйткені осы айда жасылғаны, Рамазан айында жасылған жақсы ізгі амалдар басқаға қарағанда сауап көбірек беріледі. Қолымыздан келгенше мешітке келіп, Құран үйренейік. Құран оқиық. Құран бізге және де бізден өтіп кеткендерге де не екен? Алла Тағала берген рахмет. Адам баласының қабірін Құран ғана нұрландырады. Естеріңізде болсын, Құран ғана нұрландырады. Біз Құран оқып, сол оқыған Құрандарымыздың сауабын өткендерімізге бағыштаймыз да. Көрдіңіздер ме? Біз өзіміз өткендеріміз үшін біз дұға ете алмасақ, ертең біз өтіп кеткенімізден кейін біздер үшін ешкім дұға етпейді. Сол үшін біз өткендеріміз үшін көп Құран оқып, соларға Құран хатым етіп, сол оқыған Құран аяттарының сауаптарын соларға бағыштауымыз керек. Сол үшін құрметті жамағат, өздеріңіз оқи алмасаңыздар да балдарыңыз оқытыңыздар. Өйткені Құран жаңа айтқанымыздай, бұл екі өмірде де мұсылман адамға пайдасы тиеді. Пайғамбарымыз айтты, кімде кім дүниені қаласа Құранмен болсын деді, кімде кім ақыретті қаласа және немен болсын деді, Құранмен болсын деді, ал кімде кім екі өмірде де қаласа Құранмен болсын деді. Құран оқиық, Құран бізге береке, Құран нұр, Құран шифа. Көп Құран оқуымыз керек. Үйімізде береке жоқ па? Көп Құран оқиық. Құран оқыған сайын үйімізге береке келеді. Алладан қорқайық. Бұл Құран тақуалыққа, Алладан қорқуға үйретеді. Егер де біз Құранды біз оқымасақ, мешітке келіп тұрып, біз басқаларға ескертпесек, құрметті жамағат, Алла Тағала мен пенденің арасындағы байланысты айттық қой. Алла Тағала мен пенденің арасындағы байланыс ол Құранмен ғана шектеледі. Сіз Құранды көп оқитын болсаңыз, Аллаға деген махаббатыңыз, Аллаға деген сағынышыңыз күшті болады. Бұл Алла Тағаланың кәләмі, қасиетті Құран. Пендені жаратушына жақындатушы, жақындататын ұлы құлшылық. Өйткені Алла Тағала пайғамбарымызға сондай Құранды өте анық оқы деп айтты. Ибн Салах деген ғалым, Құран оқу Алла Тағаланың адам баласына берілген үлкен нығмет деді. Бұл Құран оқу адам баласына берілген Алла Тағаланың үлкен нығмет деген, құрметті жамағат. Себебі періштелерге ондай құрмет пен нығмет берілмеген. Бұл Құран оқу нығметі періштелерге берілмеген екен, құрметті жамағат. Адам баласына берілген үлкен нығмет. Алла Тағаланың біздерге берген үлкен нығметі. Олар адамдар Құран оқығанда, олар адамдар Құран оқыған кезде естіп қалуға тырысады екен. Періштелер адамдар Құран оқыған кезде олардың оқыған Құрандарын естіп қалуға тырысады екен. Алла Тағаланың біздерге осын үлкен нығметтер берді. Сол үшін біз шүкірлік ете алуымыз керек. Біз қашан Алла Тағаланың берген нығметтеріне шүкірлік ететін болсақ, Алла Тағаланың барлығын неғылады арттыра береді. Өйткені Алла Тағаланың сөзі ол, егер де пендем менің берген нығметтеріме шүкірлік ететін болса, мен оған арттыра беремін деді. Бірақ маған күпірлік келтірмесін деді Алла Тағала. Сол үшін еш уақытта Алла Тағалаға күпірлік келтірмейтін, Алла Тағаланың разылығын алатын, ол Рамазан айының қадірін біліп, көп Құран оқитын, Алла Тағаланың ең жақсы көретін ізгі құлдарынан болуымызды Алла Тағалам баршамызға нәсіп етсін. Алла Тағалам тұтқан оразаларымызды қабыл етсін иншалла. Ассаламу алейкум.